Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен жылу мөлшеріне арналған түрлі деңгейдегі есептер шығаратын боламыз. Ал бастайық. Бірінші есеп. 5.4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі джоуль жылу мөлшері бөліну үшін жағатын спирттің массасы. Жылу мөлшері Q. Q 5.4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі джоуль. Меншікті жану жылуы берілген бізде. Меншікті жану жылуы Q. 26 көбейтілген 16 дәрежесі болады. Мега деген 16 дәрежесі. Джоуль бөлінген килограмм. Біз 5.4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі джоуль мөлшеріндегі жылу бөліну үшін қанша спиртті жағуымыз керек? Яғни спирттің массасын табуымыз керек. Масса M. Яғни жанған кезде бөлінетін жылу мөлшері Q. Ол Q көбейтілген M. Меншікті жану жылуымен массаның көбейтілісіне тең. Осы жерден біз массаны табатын болсақ, масса тең болады Q бөлінген кішкентай Q. Ал енді орнына қояйық. Сонда 5.4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі бөлінген 26 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Сонда мына 10-ның 7 дәрежесі мен 10-ның 6 дәрежесі қалады. Сонда жоғарыда 5.4 көбейтілген 10 қалады. Солай ма? Бөлінген 26. Сонда 54-ті 26-ға бөлеміз. 54 бөлінген 26. Бөлетін болсақ, бізде жуықтап алғанда 2 килограмм деген шығады. Яғни 5.4 көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі жылу мөлшерін алу үшін біз 2 килограмм спиртті жағуымыз керек. Келесі, массасы 0,75 килограмм суды 20 градустан 100 градусқа дейін қыздырып, одан кейін 250 грамм бу алу үшін қажетті жылу мөлшері. Судың массасы 0,75 килограмм. Сонда M индексіне су деп жазамыз. Судың массасы 0,75 килограмм. Ал судың бастапқы температурасы T1 20 градус. Ал сол бастапқы температурасы 20 градус болатын суды біз 100 градусқа дейін қыздырдық. Яғни қайнау температурасына дейін жеткіздік. Яғни су 100 градуста қайнайды. Одан кейін 250 грамм бу алу үшін. Яғни будың массасы M бу. Бізде 250 грамм. 250 грамм. Біз граммды килограмм өткізе алуымыз керек. Сол кезде 0,25 килограмм болады. Одан кейін меншікті булану жылуы мен судың меншікті жылу сиымдылығы берілген. Біз жалпы Q-ді табуымыз керек. Яғни бастапқыда суды 20 градустан 100 градусқа дейін қыздырамыз. Одан кейін 0,25 килограмм бу алу үшін қажетті жылу мөлшерін табуымыз керек. Яғни 20 градустан 100 градусқа дейін қыздырған кезде бөлінетін жылу мөлшері ол Q1, Cm, T2 азайтылған T1 формуласымен анықталады. Ал енді буланған кезде жылу мөлшері R көбейтілген M. Мына жерде M деген ол будың массасы болады. Ал мына жерде M судың массасы. Осы екі формуланы пайдалана отырып мен жалпы бөлінетін жылу мөлшерін табамын. Яғни жалпы бөлінетін жылу мөлшері ол Q, Q1 мен Q2-нің қосындысына тең болады. Ал енді бірінші біз Q1 тауып алайық. Сонда Q1 тең болады. С бізде 4200. Масса 0,75. Жақшаның ішіне 100 азайтылған 20. Сонда азайтсақ 80 болады. Оның барлығын көбейтсек 252 мың жол шығады. Осыны біз 252 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі джоуль деп алуымызға да болады. Ал енді келесі Q2. Q2 тең болады. 2.3 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі көбейтілген 0,25. Көбейтсек 0,575 10-ның 6 дәрежесі шығады. Біз оны 10-ның 3 дәрежесі деп жазуымыз үшін 575 10-ның 3 дәрежесі болады. Яғни біз Q1 мен Q2-ні тауып алдық. Ал енді екеуін қосамыз. Сонда қосатын болсақ, жалпы Q келесідей жазылады. Яғни Q, Q1 қосылған Q2, Q1 бізде Cm T2 минус T1 ғой, осын есептеп алдық. Қосылған Rm. Мынау судың массасы, ал мынау будың массасы. Осы екеуін есептеп алдық, я бөлек-бөлек. Сол кезде бізде Q1 қанша шықты? 252 шықты. 252 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі, ал Q2 бізде қанша? 575.
Onun 3 derecesi. Kosatım bolsak 827 kubitilgen onun 3 derecesi çıkat. Demesi biz onu 827 kilo joule deyip yazımızda da boladı. Kelesi. Temperaturası 100 gras, masası 250 gram buğdu suğa aynaldırgandağı bölünetin jılu mölşeri. Temperaturası 100 gradus, yani T ten 100 gradus. Massası M 250 gram buğdu suğa aynaldırı kerek. Sonda 250 gram kilogram aynaldıratın olsak 0,25 kilogram bolat. Suğa aynaldıran kezde bölünetin jılu mölşerini tabu kerek, yani Q. Yani bu yerde kondensasiya prosesi, yani bölünetin jılu mölşeri Q teng R köbeytilgen M formasımen aktalat. Bizde menşikti bulanın jılu belgili. O yerden biz Q'de tabayık. Sonda Q teng bolat 2 bütondan 3 köbeytilgen 16 derecesi köbeytilgen massa bizde 0,25. Köbeytsek 0,575 16 derecesi şart. Biz onu 13 derecesine kültürümüz gerek. Yani sol kezde 575 köbeytilgenin 3 derecesi bolat. Немесе оны біз кило жолмен жазуымызға болады, иә? Сонда 575 оның 3 дәрежесі жол шығады. Келесі 4-ші есеп. Температурасы 15 градус, массасы 120 грамм шын стаканға, температурасы 100 градус, массасы 200 грамм су құяды. Жылылық тепе-теңдік орнайтын температура. Яғни температура бізде T1 деп жазайық. T1 15 градус. Yani 15 gradus bolatın massası M1 120 gram şın stakanga temperaturası T2 yani 100 gradus bolatın massası M2 deyip yazayık 200 gram su koyamız. Sol kezde jıllık tepe-teңдік орнайтын temperaturanı tabu kerek. Bizde şını men sudun menşikti jıllık simdilikleri belgili. Yani jıllık tepe-teңдік орнайтын температураны біз тета мен белгілейік. Тета. Мына жерде бізде массалар граммен берілген. Граммды килограмға өткізіп алуымызға болады. Сол кезде килограмға өткізетін болсақ 120 грамм 0,12 килограмм болады. Ал 200 грамм дегеніміз ол 0,2 килограмм болады. Ал енді бұл жерде біз жылу балансының теңдеуін пайдаланамыз. Яғни жылу балансының теңдеуі ол Q алған жылу мөлшері Q берген жылу мөлшеріне тең. Яғни бұл жерде стакан жылуды алады, ал су жылуды береді. Дұрыс па? Яғни стаканның температурасы 15 градус, ал судың температурасы 100 градус. Яғни температурасы жоғары болатын дене жылуын береді, ал стакан жылуды алады. Яғни Q алған жылу мөлшері біздің есепте стакан жылуды алады. Сонда SM Yani мына жерге стакан болғаннан кейін С шыны деп жазамыз. Шынының меншікті жылу сыйымдылығы мына жерге М шыны, яғни шынның массасы тета азайтылған Т1. Ал енді беретін жылу мөлшер бізде су. Яғни су жылуды береді. Яғни сондықтан да мына жерге С су, М су, Т2 азайтылған тета деп жазамыз. Тета. Ал енді осы екі формуланы біз теңестіреміз. Яғни бізде берген жылу мөлшері мен алған жылу мөлшері бір-біріне тең болады. Теңестіретін болсақ, С шыны, М шыны, тет азайтылған Т1 тең болады. С су, М су, Т2 азайтылған тета. Яғни бұл жерде судың температурасы 100 градус. Ал шыны стаканның температурасы бізде 15 градус. Солай ма? Яғни бізде 100 градус болатын су ол жылуды береді. Ал шыны стакан жылуды алады. Ал енді берілген сан мәндерін орнына қойып табуымызға болады. Мына жерге стаканның және судың меншікті жылу сыйымдылықтарын, стаканның массасын, судың массасын қояйық. Сол кезде біз осы жерден тетаны келтіріп шығаруымызға болады. Стаканның меншікті жылу сыйымдылығы 800, көбейтілген стаканның массасы 0,12, тета азайтылған стаканның температурасы бізде 15 градус.
15 teng bo'ladi. Ayni suvniki 4200. Suvning massasi 0.2. T2 ya'ni suvning temperaturasi 100 azaytilgan teta bo'ladi. Ayni biz yaxshan ashamiz, ya? Ya'ni mana 800 ben 0.12 ni ko'paytirib, uni tetaga ko'paytiramiz. Odan keyin 15 ga ko'paytiramiz. Ana yoqda 4200 ben 0.12 ni ko'paytirib 100 ga ko'paytiramiz, odan keyin tetaga ko'paytiramiz, ya? Ya'ni yaxshani ishni oshirishimiz kerak. Ko'paytirsak bizde 96 teta bo'ladi. Ya'ni 96 teta teng bo'ladi 1440 teng 4200 0.2 ko'paytirdik. Onu 100 ga ko'paytirsak bizde 84000 bo'ladi. 84000 azaytilgan 840 teta bo'ladi. Teta. Ya'ni buni 2 ga ko'paytirib, onu biz 100 ga ko'paytirdik bunaqa. Odan keyin tetaga ko'paytirdik. Sol kezda 840 teta chiqdi. Al endi 96 teta turuyor mu nacakta, sol jakta. Nacakta minus. 96 teta azaltılgan 1440. Aynı nacakta 840 tetanı biz bu tengdeudun sol jakına kadar ötkizetin bolsak, bulay karay. No, 840'tan aldı minus. Sol jakı ötken kezde plus bu bitet. Soyma. Yani 96 teta kosulgan 840 teta bolat. Teng 84000. No, 1440'ta biz теңдеудің оң жағына қарай өткізейік. Сол кезде плюс болып кетеді. 1440. 84000 мен 1440-ты қосатын болсақ 85440 болады. Сонда 96 тета мен 840 тетаны қосатын болсақ бізде 936 тета болады. Тең бұл жерде бізде 85440. Осы жерден тетаны табайық, сонда тета тең болады. 85440-ты бөлеміз 936-ға. Сол кезде бізде 92 градус шығады екен. Жуықтап алғанда 92 градус. Келесі есеп, ванна дайындау үшін температурасы 11 градус салқын сумен температурасы 66 градус ыстық суды араластырады. Яғни бізде салқын судың температурасы T1 11 градус. Ал ыстық судың температурасы T2 66 градус. Сонда екеуін араластырған кезде тета, яғни қоспаның температурасы 36 градус болды. Бізде тета 36 градус болатын болса, суық су мен суды араластырған кезде жалпы бізде 110 литр су алу үшін дейді, ыстық су мен суық судың көлемін табуымыз керек. Яғни қанша мөлшерде суық су қосуымыз керек, ыстық су мен суық судың көлемдерін табуымыз керек. Яғни бұл жерде де жылу балансының теңдеуін пайдаланатын боламыз. Q алған жылу мөлшері Q берген жылу мөлшеріне тең болады. Яғни бұл бізде суық су жылуды алады, иә? Алатын жылу мөлшері Q 1 деп жазайық. Сонда Q 1 ол S M, яғни суық судың массасы Teta azaytılgan T1 bolar. Al bergen jılu mölşeri ol Q2, SM, T2 azaytılgan teta. Osu tengdeuler bir-birine tengistiremiz. Yani jılu balansının tengdeuine karaytın bolsaq, eki bir-birine teng bolup tur. Sonuqtan mınau eki örnekti biz tengistiretin bolamız. Tengistiretin bolsaq, SM, teta minus T1 teng bolat. SM, T2 azaytılgan teta. Яғни M деген ол бізде суық судың массасы, ал мынау бізде ыстық судың массасы. Солай ма? Екеуде су болғаннан кейін судың меншікті жылу сыйымдылықтары 4200, сондықтан мына 2 С қысқарады. Сонда бізде қалды M суық судың массасы, тета азайтылған T1 тең болады M ыстық су, T2 азайтылған тета. Ал енді массаның орнына масса деген ол тығыздық пен көлемнің көбейтіндісі, сонда суық судың массасының орнына осы өрнекті апарып қоямыз. Ал ыстық судың массасының орнында апарып қоятын болсақ, ол кезде былай болады. Яғни массаның орнына ро көбейтілген V1 деп жазайық. Суық судың көлемі V1, сондықтан да тета азайтылған T1 болады. Я массаның орнына қоятын болсақ, ал мына жерде ро V2, T2 азайтылған тета болады.
Sonra sudun tığızlığı 1000 ayting. Turaqtı bolğandan keyin mına jerde tığızlıqtar qısqarat. Sol kezde V1 teta azaytılğan T1. Al mına jaqta V2 T2 azaytılğan teta qalat. Solay ma? Al endi bizde V 110 litr. Yani jalpı sudun kölemi V 110 litrğa teng. Yani ol sudun jalpı kölemi ol ıstık su men suuq sudun qosındısına teng. O şerde men misalğa mınau formadan yani jalpı sudun kölemi V1 ol suuq sudun kölemi bolatın bolsa al V2 ıstık sudun kölemi ikeunin qosındısına teng. O şerde men misalğa V1 tavıp alayın. Sonra V1 teng V azaytılğan V2 bolat. И мына жердегі V1-дің орнына, V1-дің орнына осы өрнекті апарып қояйын, мына өрнекті. Сол кезде былай болады. V1-дің орнына апарып қоятын болсақ, V азайтылған V2, жақшаның ішінде бізде тета берілген, тета бізде 36 градус. Сонда 36 азайтылған судың температурасы, суық судың температурасы 11 градус. 11 градус, иә, салқын судың температурасы. Ал мына жақта V2 T2 bizde 66 градус, sonda 66 azaytılgan 36 bolat. Sonda buna 2 azaytatın bolsaq 25 qalat, ya? Sonda bulay jazım olad 25 V-V2 teng bolat. Mına jerde V2 azaytatın bolsaq 66'dan 36'n bizde 30 bolat, ya? 30 V2. Al endi men mınanı 25'ti bulay V'a köbeytem, odan kiyin V2 köbeytemiz, ya? Yani jakshanını aşatın bolsaq, sonda bizde 25 V minus 25 V2 teng bolat 30 V2. Solar qoy. Al endi men mına jerdegi 25 V2-ni tengdeudin oñ jağına ötkizetin bolsaq, plus V ketet, sonda 30 ben qosilat da 55 V2 bolat. Sonda bizde 25 көбейтілген V тең болады 55 V2. Бізде жалпы судың көлемі V қанша? 110 литр. Солай ма? Сонда мына V-ның орнына 110-ді қоятын болсақ, 25 көбейтілген 110 тең болады 55 V2. Осы жерде мен V2-ні тауып аламын. Яғни V2 деген бізде ыстық судың көлемі. Сонда V2 тең болады 25 көбейтілген 110 бөлінген 55. Сонда есептеген кезде бізде 50 шығады екен, яғни 50 литр. Сонда бізде жалпы судың көлемі ол V1 қосылған V2, солай ма? Сонда V деген ол бізде қанша? 110, 110 литр ғой. Сонда V1 қосылған 50 болып тұр. Осы жерде мен V1 тауып алдым, яғни біз V2-ні тауып алдық. V2 қанша шықты? Бізде 50 литр шықты, солай ма? Осы жерде мен V1 табатын болсам 110 азайтылған 50 болады. Сонда азайтсақ суық судың көлемі 60 литр болады екен. Яғни суық су мен ыстық судың көлемдерін тауып алдық. V1 бізде қанша? V1 60 литр. Яғни бұл суық судың көлемі, ал V2 бізде 50 литр. Яғни осынша көлемдегі ыстық суларды, ыстық су мен суық суды араластыратын болсақ, бізде 36 градус болатын су алуымызға болады. Келесі, спиртовкада массасы 100 грамм суды 16 градустан 71 градусқа дейін қыздырады. Судың массасы бізде м су 100 грамм. Оны біз килограммға айналдырайық, соны 0.1 килограмм болады. Судың бастапқы температурасы T1 16 градус. Ал осы суды біз, яғни T2 71 градусқа дейін қыздырдық. Осы кезде массасы 10 грамм спирт жағылды. Яғни спирттің массасын М спирт деп қояйық. Спирт бізде 10 грамм. 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм деп килограмм өткізіп алайық. Қондырғының пәкін табуымыз керек. Пәк бізде ета. Одан кейін меншікті жану жылуы мен судың меншікті жылу сыйымдылықтары берілген. Этаны табу керек. Яғни қондырғының пайдалы әсер коэффициенті это ол А пайдалы бөлінген А толық көбейтілген 100%, солай ма? Пайдалы дегеніміз ол судың қызығаны біз үшін пайдалы. Яғни 16 градустан 71 градусқа дейін қыздырдық. Яғни қыздырған кезде бөлінетін жылу мөлшері Q1. Сонда СМ
T2 azайтылган T1. Солай ма? Яғни судың қызығаны біз үшін пайдалы. Сондықтан да бізде мынау Q1 ол А пайдалы жұмысқа тең болады. Ал спирт жанған кезде бөлінетін жылу мөлшері, яғни Q2 ол QM. Солай мына жерде M спирттің массасы. Ал мына жердегі M жоғарыдағы бірінші формадағы ол бізде судың массасы. Яғни бізде мынау Q2, яғни жанған кезде бөлінетін жылу мөлшері ол бізде толық жұмысқа тең болады. Сонда мынау формадағы A пайдалының орнына мынау бірінші форманы апарып қоямын. Ал мынау A толық, яғни толық жұмыс, мынау екінші форманы апарып қоямын. Сол кезде пайдалы әсер коэффициентінің формасы былай болады. Q1 бөлінген Q2 тең болады. Q1 деген ол бізде CM T2 азайтылған T1 бөлінген мына жерде QM. Мынау жоғарыдағы M ол судікі. Ал мынау астындағы, яғни спирт жанған кезде бөлінетін жылу мөлшері, яғни мынау спирттің массасы. Осы өрнекке қойып біз табайық. Яғни судікі қанша? 4200 көбейтілген судың массасы 0.1. Мына жерде 71 азайтылған 16 болады, иә? T1 азайтылған T2. Ал астында бізде спирт жанған кезде спирттің меншікті жану жылуы 2.7. Көбейтілген 10-ның 7 дәрежесі. Ал спирттің массасы 10 грамм, біз оны 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі деп жазайық. Сонда мына жерде 10-ның 7 дәрежесі мен 10-ның 3 дәрежесі қысқарады да, 10-ның 4 дәрежесі қалады, солай ма? Так, сонда бізде пайдалы әсер коэффициенті eta мына жерге жазайық. Қайтадан 4200 көбейтілген 0.1 71 азайтылған 16. Бөлінген мына жерде 2.7 10-ның 7 дәрежесі көбейтілген 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі болды, солай ма? Жоғарысын есептеген кезде бізде 23100 шығады. Бөлінген мына жерде дәрежелер қысқарды, сонда 27 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі қалады. Сонда бөлген кезде бізде 855 көбейтілген 10-ның мынау оның 4 дәрежесі жоғары қарай, оның минус 4 дәрежесі болып шығады. Минус 4. Сонда бұл бізде, егер 4 0-ді былай сол жаққа жылжытатын болсақ, 0.0855 деген болады, солай ма? Ал енді мына жерде көбейтілген 100%, 100%-ға көбейтетін болсақ, сонда 1, 2. Сонда жуықтап алғанда 8.5 немесе 8.6 деп алуымызға да болады. Сонда 8.6% шығады екен. Яғни қондырғының пайдалы әсер коэффициенті 8.6%.